Ал осы Алматы облысы Балтабай елді мекенінің тұрғындары ауылымыздың төңірегінен түгелдей карьер қазып ауылға кірер жол қалмады деп ашынып отыр. Өйткені 10 жылдан бері Алматы мен Қорғастың арасына асфальт жол салғанда қаншама компания осы жерден тас пен құм қазған. Енді олардың карьердің маңындағы жол мен жайылымға берілген жерді де қазуға жақын қалды дейді. Онсыз да жол жоқ ауылдың тамтығы қалмады деп қамыққан көпшілік талай адам шұңқырға түсіп қаза тапты деп отыр. Құм мен тас құрлы қадіріміз жоқ деп налыған Балтабай ауылының тұрғындары қабырғамыздың жанында қазба жұмыстары жүріп өмірімізге қауіп төндіріп отыр дейді. Есік алдынан екі аттасақ 200 метр тереңдіктегі шұңқырдан басқа ештеңе жоқ деген жұрт мал жаятын жер қалмады деп отыр. Заңсыз бүткіл осы карьерлердің жер екен, ол бүгін қазады, бізге жүретін жол да жоқ болғалы тұр қазір. Тұрғындардың сөзінше қазба жұмыстарын жүргізіп жатқан шетелдік компания. Осыдан бір апта бұрын техникаларының төбесі үй маңынан көрінгенде ауыл болып әрең тоқтатыпты. Ауыл шетіндегі мына бір қораның тұсынан қазық қағып, келесі қазба жұмыстарына дайындап жатқан дейді көршілер. Басыңнан қазады, аяғыңнан қазады. Не істейсің, не қолыңнан келеді, сендер оралмаңдар деді. Не қолыңнан келеді, сонымен қысқаның кейін кетесің алдыңа деді. Ол мұндағы әкімдік аталмыш жағдайдан хабардармыз дейді. Халық обаста бас көтергенде мәселенің бірден шешіле қоймайтынын айтыпты. Өйткені бұл жерлер 2009 жылы жеке компанияларға сатылып кеткен. Жер қатынастар бөлімі, архитектура бүгін келді. Солармен жоғары жақтағы жаңа айтылған карьердің бәрінің орнын көріп, бүкіл құжаттарын тексеріп, оның күнде результаттарын айтады. Үйіміз құлап үйіндінің астында қаламыз ба деп қорыққан тұрғындар қазір қазба жұмыстарын уақытша тоқтаттық деп отыр. Ал енді 10 метр бері қазатын болса, мұндағы 70 үйдің барлығы жер астына кету мүмкін дейді. Ал жергілікті әкімдік қазір құзырлы органдар зерттеу амалдарын жүргізіп жатыр дейді. Әлібек Шынтемір, Геннадий Лукин, Информбюро, Алматы облысы.